Мен сіздерме құрметті оқырмандар. Мен Еңбекшілдер ауылды кітапханашысы Заитова Қымбат. Бүгінгі біздің тақырыбымыз нан күніне арналған. Нан елдің байлығы. Нан қасиет, нан мереке, нан береке. Нан сән салтанаттың алтын діңгегі. Нан тірілші Құраны. Нанның ақ дастарханға келуіне оңай емес. Оған қаншама еңбек сіңіру қажет. Ақ дастарқан үстінде бір үзім нан жатса, жарасып тұрады. Түсіне білген адамға бір үзім нан қанша тіршіліктің тынысы, бір түйір дән қанша адамның маңдай терінің жемісі. Нан ардақты асылас, атамас оны кәрі жаз. Ақ дастархан үстінде қол жұмай оны ұстамас. Нан қиқымын шашпандар, жерде жасса баспандар, теріп алып қастерлеп, торғайларға тұстандар. Нан ардақтың асылас, атамас оны кәрі жаз. Ақ дастархан үстінде қол жұмай оны ұстамас.